Ақтаулық Иман Досмұхамбетов бірнеше жылдан бері мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек беріп келеді. Маман жасаған массаждан кейін сырқат балалардың жағдайы жақсарып қалады. Ұйқылары тынышталып, көңіл күйлері көтеріледі екен. Әрбір балаға жеке бағдарлама жасалып, курс сол бойынша жүргізіледі. Тегін қызмет көрсетіп отырған қайырымды жан туралы келесі бейне материалда. Как дела, Нурдаулет? Как спал, Нурдаулет? Хорошо. 13 жасар Нурдаулет сал ауруына шалдыққан. Мұнда әжесі мен анасы көтеріп әкелген. Олардың айтуынша бүлдіршіннің сырқатына массаждың көмегі мол. Собираемся в школу в первый класс. Ауру белгілері азая бастағаны білінеді. Мектепке баруға дайындалуымыз керек, бірақ әлі де тұтығады. Басқа балалармен тең болғанын қалаймыз. Осындай қайырымды жандардың бары қуантады. Массаж көп көмектеседі. Оған бұл қызметіне ақылуына да болар еді, бірақ ол тегін қызмет көрсетіп отыр. Массаж үстелінде 6 жасар Алексей жатыр. Бала үрейленсе, кекештеніп қалады. Маман баланың анасына көп нәрсе үйретуде. Үй жағдайында қандай күтім жасау керек, аяқ асты сырқаттан қалса қалай әрекет ету керек, бәрін жете түсіндіреді. Иман Досмұхамбетов 10 жылдан бері массаж жасайды. Бар білгенін ата-аналарымен бөлісуге әзір. Я думаю, что сурет салуға икемді балалары бар, бірақ олар өз қатарластарымен ойнай алмайды. Бұл шындық. Массаж кезінде өздерінің аурулары туралы айтып береді. Жан дүниесінде не болып жатқанын баяндайды. Менің қолымнан келіп тұрса, неге көмек бермеске? Өткен жылы Иман Досмұхамбетов қайырымдылық үшін жыл адамы жүлдесін алды. Ол біз адамдармыз, біз біргеміз қорының негізін қалаушы. Бірлестік мүгедек балалар мен аз қамтылған отбасыларға, қарияларға қамқор болады. Иман Досмұхамбетов қайырымдылық акцияларын жиі өткізіп тұрады. Руслан Бақытбекұлы, Ақсәуле Байменшина, Тамара Степанова, Саламат Бекбаев, Ақтау, 24 KZ.